Нұр Отан партиясының доктринасы дамудың жаңа кезеңіне бастама болмақ. Саяси құжат Қазақстанды қоғамды жұмылдыруға, тәуелсіздік жылдарында қалыптасқан негізгі құндылықтарды бекемдеуге бағытталған. Елордалық мұғалімдерде жаңа доктрина білім саласында тың жетістіктерге жетуге сеп болады дейді. Индира Бегайдар толықтырады. Бүгінгі әлемде үдемелі экономикалық дамудың өзекті шарты білім мен инновация болып табылады. Жаңа білім мен серпінді технологияларды тың идеялар мен білімді бойға сіңіруге дайын тұратын, сыни тұрғыдан және жасампаздық ыңғайда ойлай білетін, өз еңбегіне жауапкершілікпен қарайтын білімді де кәсіби азаматтар жасайды. Зияткер ұлттың негізін тап солар құрайды. Нұр Отан партиясының саяси доктринасынан 30 жылдық еңбек өтілі бар ұстаз Сәуле Ыдырысова саяси доктрина таптырмас мүмкіндік дейді. Өйткені онда білім мен инновацияға ерекше мән берілген. Ал білімді елдің болашағы жарқын. Сондықтан да біздер, мұғалімдер, ұлттың зияткерлік әлеуетін арттыруға бар ынта күш жігерімізді саламыз дейді. Доктрина еліміздің 30 әлемдегі 30 елдің қатарына кірудегі маңызды саяси құжат болып табылады. 10 жылдан астам Нұр Отан партиясының мүшесімін. Нұр Отан партиясы мүшесі болғаныма мен өте өзім қуаныштамын. Білім ырыстың тізгіні. Бұл сөз Мөлдір Амангелдиеваның өмірлік ұстанымы. Ол сабағын оқи жүріп те ғылыми жұмыспен айналысады. Оқу озаты бүгінде Жас Отан жастар қанатының белсенді мүшесі. Оқушы 15-ші съезді асыға күткендігін айтады. Саяси доктринаның мазмұнымен танысқан жеткіншектің қанатына жігер бітті бүгін. Тринада жастарға көп көңіл бөлінген. Және сол себепті мен өте қатты қуаныштымын. Доктринада болашақ жастардың білімге деген көзқарасы, сапалы білім, жаңа инновациялық технологияларды қолдану осының барлығы айтылған. Елбасымыз Қазақстанның болашағы сапалы білімде деп үнем айтады. Сондықтан да еліміздегі жетекші партияның бұл тарихи құжаты осы салада әлі талай жетістіктерге жетелейді. Индира Бегайдар, Руслан Жақсай, Қазақстан ұлттық арнасы.